Салам алейкум, бауырым. Алейкум ассалам. Қалайсың, братишка? В смысле, братишка? Братишка дейтінде, мен паузын кейім жұп беріп бедің не кішкентай күнінде? Кешірім сұрайым. Кешірім сұрайтын әйелің ба неме сенің? Хорошо работаешь, Саян. Знаю. Хочешь с достойными людьми познакомиться? Достойные люди, хорошие бабки. Тачку себе купишь. Жұмысың болады. Қандай жұмыс ол? Дворник боламыз ғой. Мусор шығарамыз районда. Қар күреп тастаймыз, сыпырып тастаймыз. Бүкіл район зато бізге қарайды да. Зарплатасы қанша? 50 мың. Қорықпай кіріп ал, бауырым. В смысле, бауырым? Бауырым дейтіндей, мен үшін бір жерде тұрып кетпедің де. Саян, кіресің ба жұмысқа? Болды, кіремін. Все, онда маған 300 мың теңге әкепті. Не үшін? Жұмысқа алып жатқан жоқпыз ба енді? Таныспен кіріп па? Иә. Кім мен танысым? Мен. А 300 мыңды кімге береміз? Маған бересің. А таныста бастықта өзің ба? Иә, да жұмысқа алып жатқан жоқпын ба енді? Болды, онда мен қызыммен сөйлесіп ақылдасайын. Сөйлесесің ба, ақылдасасың ба? Сөйлесіп ақылдасам ғой. Хорошо. Жақсы, келеміз. Сөйтіп Саян өзінің қызы Әселге келеді. Әселя! Ой, привет, Саян. Привет, қайда бара жатсың? Мен бүгін дос баламын туған күні, сол жаққа бара тұрмын. Әселя, мен саған жігіттермен араласпа деп едім ғой. Саян, түсінесің ба? Мен де елдің қыздары сияқты қымбат ресторанда тамақ жеп, шетелде демалғым келеді. А туған күні болып жатқан жігіт маған соның барлығын бере алады. Сенмен жүрсем, мен жегенім самса, мінгенім автобус, қыдыратымыз парк қой, қалай түсінбейсің сен? Эх, Әселя, сен мен түсінбеген екенсің. Саған самса жегізгенім, буының қатайсың дедің. Паркте қыдыртқаным, қаның айналып, денсаулығың жақсарсын дедің. Автобус ше? Автобус қарапайым халықпен етене араласып жағдайын түсінсін дедің. Саян, қумаш, а? В смысле, Әселя? Қойш, Саян. Я, Әселя. Осы жағдайдан соң Саян Русландармен жұмыс жасаймын деп шешті. Сонымен үшеуі Жанның кабинетінде. Вы представляете себе? Они у меня прям во дворе. Бүкіл семьямның көзінше. Дворымның алдын бәрін сыпырып, тазалап, мусордың бәрін әкетіп қалды. Біз сен түсіндік, Жан. Уайымдама. Келесіден бастап сенің есік алдындағы бүкіл мусорды мына біздер шығаратын боламыз. Солай емес па, Саян? Иә, иә. Жарайсың, Саян бауырым. Саян, красавчик, дұрыс па, досым? В смысле, досым? Досым дейтінде, мен мектепте оқып едім де. Қойыңдаршы, болды. Все, Жан, уайымдама. Мусордың бәрін біз өзіміз шығарамыз. Районның тазалығы біздің қолымызда. Жақсы, аманшылықта. Кеттік, жігіттер. Сөйтіп аман Жан мырзаның мазасын алып жүрген Джайсик пен Стрелкаға келді. Че ты задеваешься, а? Айналайын, бауырым. И твой Руслан мне не авторитет, понял? Все, базар окончен. А че сендер рұқсатсыз Жанның дворын сыпырып жүрсіндер? Сыпырам ба, жуам ба, өзім білем, түсінім ба? Бауырым, ұрыспай қойықта жаңа жыл емес па? Жаңа жыл деген ренжіскендер қауышып, ұрыспағандар достасатын мейрам емес па? Наурызда істемейтін бе едік? Наурызда ма? Не үшін наурызда ғана істейміз соларда? Наурыз болса болып, қазақша киініп, патриоттығымызды ұстап, тату тәтті болып қаламыз. Не үшін қалған 11 айда неге сол наурыз сияқты жүрмейміз онда? Бүкіл айда солай жүру керек біз. Сөк, кешірші, братым, мен дұрыс болмапты мекші. Ә, жігіттер, негізі мына сыртта тұрып әңгімелеріңді естіп тұрмыз да, жүрегім елжіреп кетті айтып жатқан әңгімелеріңнеңші. Осы жылдан бастап Қазақстан халқының саны бірден 25 миллион болып кетті. Мәні. Дұрыс айтасың, Саян братан. Күшті, күшті, жігіттер, мен риза болып тұрмын, сахнаның сырттан қарап бар ғой. Осылай жаңа жылдың қарсаңында бірлікте осындай татулықта өткізіп жатқандарыңа мен тәнтімін. Сен кімсің, брат? Брат, мен сценарий бойынша сен жаңа пышақтап кету керек едім ғой. Бәкімде, дәтімде бармай қалды жаңағы сөздерден кейін. Тамаша, қымбатты қазақстандықтар. Биылғы жылдан бастап әрбір қазақтың шаңырағында бақыт, шаттық болсын.